Саламатсыздар ма, құрметті магистранттар. Наноматериалдардың беріктілігі мен пластикалығы пәні 5-6 дәрістер. Дисперсиялық әдістер. Дәріс беруші техника ғылымдарының кандидаты доцент Келаманов Бауыржан Сатыбалдыұлы. Дәрістің жоспарына тоқталып кетсек, дисперсиялық әдістер, механикалық ұсату, ерітінділердегі микроскопиялық, макроскопиялық бөлшектерді дисперсиялау, нанокомпозиттер мен нанобөлшектердің механик-химиялық синтезі және ыдырату әдісі. Дисперсиялау, эмульгация, сау алу, қатты заттардың немесе сұйықтықтардың ұсақ ұнтақталуы. Соның нәтижесінде ұнтақтар эмульсия, суспензиялары алынады. Қатты заттардың дисперсиялауы кезінде олардың механикалық жойылуы жүреді. Дисперсиялық әдістердің кезінде түп нұсқалы денелерді нанобөлшектерге дейін ұнтақтайды. Нанобөлшектерді алудың бұл тәсілі кейбір ғалымдармен жоғарыдан төмен тәсіл деп те аталады. Бұл нанобөлшектерді жасаудың барлық әдістерінің ішінен ең қарапайым түрі. Мысалы, макроденелерге арналған ет тартқышы. Бұл әдіс микроэлектроникаға арналған материалдарды өндіруге кеңінен қолданылады. Ол өнеркәсіптік жабдықтармен пайдаланылатын материалдардың мүмкіндіктерінің шегінде наношамалардың объектілердің мөлшерін азайтады. Энергияның жеткілікті түрде келу шарттарында монокристалдар ыдырайтын үзінділердің өлшемі азаяды. Механикалық энергияның ағыны жоғары болғанымен үзінділердің көпшілігінде нанометрлік өлшем болады және жүйе нанокүйде қалады. Ерітартқышы тоқтаған кезде сыртқы бетіндегі байланыстардың өтелмеу қабілеті наноүзілістердің бірге өсіп үлкенірек болуына әкеледі. Осының бәрі жүйеде бастапқы кристалл қайта құрылмағанша жалғаса береді. Бұл жағымсыз кері кристаллизация әсерін болдырмау үшін жүйеге әдетте тұрақтандырғыштарды енгізеді. Яғни нәруаздардың, полимерлердің немесе беттік белсенді заттардың молекулалық ерітіндісі енгізіледі. Кристалл өлшемі нанометр ауқымынан тыс болғанда белгілі бір кезеңде тұрақтандырғыш әрекет ете бастайды. Оның молекулалары барлық тараптардан өсіп келе жатқан нанобөлшектеріне жабысады және одан әрі өсуіне жол бермейді. Тұрақтандырғыштың құрамын және концентрациясын реттей отырып, кез келген диаметрдің нанобөлшектерін алуға болады. Түрлі тұрақтандырғыштар нанобөлшектермен әртүрлі әрекеттеседі. Осылайша дисперсиялық әдістермен алынған наножүйелердің көпшілігі тұрақсыз болып келеді. Егер оларды сақтау үшін қажетті жағдайлар жасалмаса, олар өздерінің жинақ күйіне оралуға ұмтылатын болады. Дисперсиялық әдістерге келесілер жатады: механикалық ұнтақтау, бөлшектерді ерітінділерді дисперсиялау, механикалық синтез, бөліну әдісі. Механикалық ұсату. Материал бөлшектерін механикалық ұсату ұнтақтарды алудың ең кең таралған әдістерінің бірі болып табылады. Морт материалдарға негізделген ұнтақтарды алу өте оңай болып келеді. Пластикалық беріктігі жоғары және аморфты материалдардың ұнтақтарын алу қиын болады. Бұл жағдайда материалдың шамадан тыс қызып кетуі қаупі және технологиялық жабдықтың жұмыс бөліктерінің тозу өнімдері бойынша ластануы қаупі артады. Механикалық ұсату кристалдық торда серпімді кернеулердің тудырады. Құрылымдағы химиялық байланыстардың табиғаты мен энергиясындағы айырмашылықтар серпімді кернеулердің релаксациясы, кристалдық тордың анизотропиясы, электрондық және иондық қасиеттердің ерекшеліктері салдарынан жүзеге асыра алады. Мұндай механизмдер ретінде электрондық қоздыру мен химиялық байланыстардың иондарының өзгеру дәрежесі, байланыстардың үзілуі, атомдарды қайта топталуы, дірілдеу қоздырғышы, атомдар мен иондардың қоныс аударуы бола алады. Механикалық белсендіру арқылы алынған материалдың қасиеттерін бақылау үшін механикалық әсерлердің қатты денесіне әкелетіндердің сипаты мен қарқындылығын өзгерту мүмкін. Зат бөлшектерінің ұнтақтауына әкелетін макрокристалдардың және макрокристаллиттердің бұзылуы кристалдардың механикалық белсендірумен бірге жүретін ең жиі кездесетін әсерлердің бірі болып табылады. Бұзылуға алдында жинақтау, өзара әрекеттесу және ақауларды шоғырландыру үрдістері. Жарықшақтардың
пайда болуы және олардың кристалл бойынша таралуы түрткі болады. Дегенмен қатты дененің механикалық тегістеуі нанобөлшектерді үнемі алуға мүмкіндік бермейді. Себебі механикалық белсендіру метеотұрақты ақаулардың пайда болуына байланысты артық емес биттік энергияны шығаруды бастайтын жаппай тасымалдау үрдістерін жеделдетуге әкеледі. Сонымен қатар сақталған серпінді энергиялардың бір бөлігі жылуға ауысады және әсер ету аймағындағы температура айтарлықтай артады. Мұның бәрі заттың қатты кристалдау үрдісін және ұсақтауға кедергі болатын ақауларды қалпына келтіріп қолдайды. Механосинтездің негізін қатты қоспалардың механикалық өңдеуі болып табылады. Онда заттардың ұнтақтауы және пластикалық деформациясы орын алады. Материалдарды ұнтақтаудағы механикалық әрекет импульсивті болып табылады. Сондықтан кернеулердің пайда болуы және оның кейінгі релаксациясы реактордағы барлық уақыт ішінде емес, бөлшектердің соқтығысуы кезінде ғана пайда болады. Механикалық уату әртүрлі материалдардың көп мөлшерде нанокристалдық ұнтақтарын алудың ең өнімді тәсілі. Металдар, қорытпалар, интерметалды қосылыстар, содан кейін керамика мен әртүрлі композит жасау үшін қолданылады. Тегістеу және механикалық синтездеу үшін планетарлық және шарлы дірілдегі диірмендер қолданылады. Алынған ұнтақтардың орташа бөлшек өлшемі 5-тен 200 нанометрге дейін болады. Бірінші суретте көріп тұрғандарымыздай ол планетарлық диірмен бейнесі көрсетілген. Механикалық ұнтақтау әдісі металдар мен қорытпалардың нанобөлшектерін алу үшін жақсы істеп шыққан. Сондай-ақ тотықты материалдарды ұнтақтаудың бөлшектердің мөлшері 10-нан 100-ге дейін нанометр болатын ұнтақтар алуға мүмкіндік береді. Бұл заттардың ұсақ бөлшектерін алу үшін басқа әдістер қолданылады. Тегістеу үшін шарлы, тербелмелі, планетарлық және басқа да диірмендер қолданылады. Ұнтақтардың біріктіру кезінде механикалық қорытпаларды құруға болады. Теңдік шарттарындағы араласпайтын химиялық қосындылар құрауыштарының әсері. Бөлшектердің мөлшері металдың балқу температурасынан және ұнтақтау уақытынан тәуелді болады. Металдың балқу температурасы қаншалықты жоғары болса және ұнтақтау ұзақтығы неғұрлым ұзағырақ болса, бөлшектердің мөлшері соншалықты аз болады. Мысалы, бірдей ұнтақтау шарттарында алюминий бөлшектерінің минималды өлшемі балқу температура 660 градус Цельсий 20 нанометр, ал вольфрам балқу нүктесі 3395 градус Цельсийде 6 нанометрді құрайды. Әсіресе ұсақ бөлшектер сұйық азот немесе аргон ортасында металды ұнтақтау кезінде алынады. Бұл температураны төмендету кезінде металдар сынғыштығының ұлғаюымен байланысты болады. Сұйық азотта алынған нано ұнтақтар тотықты нитритті қабықпен жабылған. Олардың ыстық өңдеуге қарсыласу қасиеті болады және 900-950 градус Цельсий температураға дейін қызған кезде бөлшектердің мөлшерін сақтайды. Бұл әдістің кемшілігі ұнтақтың ұсақтау денелерінің материалмен ластануы, үрдістің ұзақтығы мен энергияның жоғары сыйымдылығы болып табылады. Сонымен қатар альфа алюминий 2O ұсақтау барысында табылғандай тепе-теңдік гамма, бета және аморфты фазалардың қалыптасуы мүмкін. Осылайша шарлы диірмендердегі бета феррум баритті ұсақтау кезінде орташа кристаллит өлшемі 8 нанометр болатын альфа феррум бор ұнтағын алуға болады. Барий титан ош барий титанның планетарлы диірмендегі механикалық өңдеуі орташа бөлшектердің өлшемі 5-25 нанометр болатын нанокристалдық ұнтақты алуға мүмкіндік берді. Металл және көміртекті ұнтақтардың қоспасынан нанокристалдық титан карбиді, цирконий карбиді, ванадий карбиді, ниобий карбидтерінің механикалық синтезі келесі түрде орындалды. Қоспаны шарлы диірменде ұсақтаған карбидтердің қалыптасуы ұсақтаудан 4-12-ге дейін сағат өткеннен кейін пайда болды. Ұнтақтардың өлшемі 48 сағаттан кейін 7-1 нанометр болды. Алынған карбидтік нанобөлшектердің арасында қыздыруға ең тұрақтысы ниобий карбидінің температурасы болды. Температура 300-ден 1300 кельвинге дейін өскен кезде нанокарбид түйірлерінің өлшемі
7,10-нан 30 нанометрге дейін өсті. Жылулыққа төзімсіз ванадий карбиді болды. Оның қайта кристаллизациялануы 1000-1200 градус кельвин кезінде түйірлердің 90 нанометрге дейін өсуіне әкелді. Түйір өлшемі 5-тен 15 нанометр болатын ферроникель, ферроалюминий нанокристалдық қорытпалар 300 сағат ішінде шарлы диірмендердегі металдардың ұнтақтарын ұсақтау арқылы синтезделді. Нанобөлшектерді алуға арналған механикалық диспергациялау өте жоғары энергия сыйымдылығына байланысты кеңінен таралмаған. Ерітінділердегі макроскопиялық бөлшектерді диспергациялау. Бұнда нанобөлшектердегі коллоидтық ерітінділердің күйіне ауыстырылған заттардың ультрадыбыстық ұсақталуы арқылы алуға болады. Бұл әдіс құрылымы бойынша қабатталған заттар үшін әсіресе тиімді болып келеді. E100-240 ультрадыбыстық аппараты, диспергатор, гомогенизатор, эмульгатор, ультрадыбысты сұйықтық ортаға әсерін зертханалық зерттеуге арналған үнемі реттелетін жұмыс жиілігін цифрлық іріктеуімен, таймермен, әртүрлі жиіліктік және күштік тербелу жүйелерін қосу мүмкіндігімен және энергиялық тәуелсіз жадыға өңдеу параметрлерін жазу мүмкіндігімен қамтыған. Құрылғы жұмыс жиілігі 22 және 44 кГс болатын ультрадыбыстық магнитострикционды немесе пьезокерамикалық тербеліс жүйелермен жабдықталуы мүмкін. Екінші суретте көріп тұрғанымыздай, бұл жерде ультрадыбыстық қондырғының суреті бейнеленген. Сонымен қатар қабатты құрылымдардың заттары үшін сұйық фазада қатты заттардың диспергациялануы болуы мүмкін. Қабатты заттар мысалы молибден S2, жеке молибден S, молибден қабаттары арасындағы әлсіз ван дер Вальс өзара әрекеттесуімен сипатталады. Демек, еріткіштің молекулалары материя қабаттар арасында еніп, өзара қабаттық аралықты ұлғайтады. Қабаттар арасында өзара байланыс әлсірейді және жылу тербелістері әсерінен макрофазаның бетіндегі нанобөлшектерді бөліп алуға болады. Осылайша молибден мен вольфрамның дисульфиттері ацетонитрилде нанометрдің екі өлшемнің қабатсыз бөлшектерін қалыптастырумен бірге диспергацияланады. Қатты заттардың үлкен бөлшектермен дисперсия жүйені ультрадыбыстық өңдеуі нанобөлшектердің пайда болуына әкелуі мүмкін. Осылайша молибден S2, вольфрам S2, плюмбум I2 және альфа ферромикулоз нанобөлшектері алынды. Плюмбум I2 қабатындағы заттың нанокристалдары дисктің дискретті сиқырлы өлшемдері бар диск тәрізді пішінді болады. Ең аз өлшемді тұрақты плюмбум I2 макроскопиялық кристалдың гексагоналдық симметриясын сақтайтын ең кішкентай кристаллит деп саналады. Мұндай кристаллит 7 атом мен йодтық 2 қабатынан және қорғасының 2 қабатынан тұрады. Молибден S2 нанокристалдарының формасы осыған ұқсас болып келеді. Үшінші тақырыпша нанокомпозиттер және нанобөлшектердің механикалық синтезі. Тиімділігі мен экологиялық тазалығы ең жоғары болатын химиялық реакцияларға арналған еріткіштердің ешқайсысын талап етпейтін сияқты қасиеттерге құрғақ технологиялар ие болады. Механик-химиялық үрдістер осы талаптарға сәйкес келеді. Бұл үрдістер шар немесе планеталық диірмендерде ұсақтау кезінде пайда болатын қатты фазалық реакцияларының механикалық белсендіруіне негізделген. Берілген механикалық энергияның химиялық өзара әрекеттесуін жиі тудыратыны өте маңызды болып келеді. Механикалық белсендіру шарттарын оңтайландыру үшін бірқатар факторларды ескеру қажет. Себебі химиялық реакция механизмі көптеген кезеңдерді қамтиды. Механикалық химиялық реакциялар өте оңай өтетін металл жүйелерінде жоғарыда сипатталған үрдістер толығырақ зерттелді. Алайда соңғы жылдары алынған нәтижелер бойынша механик-химиялық үрдістерді зерттеуге арналған иондар мен молекулалық кристалдардың перспективасы төменірек екені анықталды. Иондық кристалдардың шекарасында екі қабатты электрлік қабаты бар. Олардың заряды және потенциалы баса фазааралық өзара әрекеттесудің өтуіне айтарлықтай әсер етеді. Молекулалық кристалдарда табиғаты, бағыты және энергетикасы бойынша ерекшеленетін химиялық байланыстардың кең жиынтығы болады. Олардың әрқайсысы механикалық әсерге нақты жауап береді. Қызметтік топтардың түрі мен орналасуын молекулада өзгерту арқылы және
материалдардың синтезі үшін өте маңызды болып келетін механохимиялық реакцияның өту механизмі мақсатты түрде әсер етуге болады. Механохимиялық үрдістер салыстырмалы түрде төмен температураларда кристалдық құрылымның қалыптасуын қиын болған жағдайда жүреді. Сондықтан метатұрақты күйлерді, әсіресе нанобөлшектер мен нанокомпозиттерді синтездеу үшін механохимияны қолдану үлкен қызығушылық тудырады. Соңғы жылдары нанокристалдық материалдарды алудың механохимиялық әдістері айтарлықтай дамыды. Механикалық белсендіру үрдісінде метатұрақты күйлердің қалыптасуының, релаксациясының және тұрақтануының іргелі мәселелерін түсіну маңызды болып келеді. Жоғарыда аталып өткенде қатты дененің тікелей механикалық ұнтақтауы әдетте нанобөлшектерді алуға жол бермейді. Себебі механикалық белсендіру метатұрақты ақаулардың пайда болуына байланысты массалық тасымалдау үрдістерін жеделдетуге әкеледі. Сонымен қатар сақталған серпінді энергиялардың бір бөлігі жылуға ауысады және соққы аймағындағы температура айтарлықтай артады. Мұның бәрі қайта кристаллизациялау үрдістерінің өтуіне және одан әрі ұсақтауға кедергі келтіретін ақауларды қалпына келтіруге көмектеседі. Бұл аспектіде нанобөлшектерді алу үшін неғұрлым болашағы зор гетерогенді қоспалардың механикалық белсендіру үрдістерінде болады. Жоғары қаттылығы бар зат белсендірудің бірінші кезеңінде ол жұмсақ құрауыштың ұсақтау үрдісін қанықтыратын ұсатқыш ретінде әрекет етеді. Тереңірек кезеңдерде терең диспергерлеу пайда болуы мүмкін. Бұл құрауыштар арасындағы бейтаралық өзара әрекеттесуден туындауы мүмкін. Жұмсақ құрауыш беттік белсенді заттың рөлін ойнайды және рибендер әсерінен қатаң құрауыштардың ұсақтауына ықпал етеді. Сондықтан нанокомпозиттерді алудың ең тиімді әдісі гетерогенді қоспалардағы механохимиялық реакциялар болып табылады. Бұл жағдайда жаңа фазаның нанобөлшектері реакцияға түсетін фазалардың контактісінде немесе қоспаның механикалық белсендіруі арқылы алынатын метатұрақты күйлердің ыдырауы нәтижесінде пайда болады. Механохимиялық үрдістердің бірегей ерекшелігі қоспаның құрауыштарының деформациялық араластыру мүмкіндігі. Яғни бастапқы құрауыштардың атомдық деңгейде араластыруы болып табылады. Деформациялық араласулар диффузиялық үрдістер мен басқа релакция үрдістері кідіріп тұрғанда төмен температуралар кезінде орын алады. Бұл метатұрақты аралық өнімдерді, соның ішінде нано өлшемді бөлшектерді тұрақтандыруға мүмкіндік береді. Металл жүйелеріндегі нанокомпозиттердің механохимиялық синтезі қазіргі уақытта белгілі және жақсы зерттелген. Бұл қуатты механикалық импульстер бар қатты заттардың қоспаларына әсер ететін кездегі нанокомпозиттерді алудың қарапайым және кең таралған әдісі. Егер құрауыштардың біреуі қатты болса, ал екіншісі жұмсақ болса, онда механикалық өңдеу кезінде олардың біреуі кесіледі, екіншісі деформацияланады. Нәтижесінде ірірек құрауыштың нанобөлшектермен бөлінген қалыңдығы бірнеше нанометрден аспайтын жұмсақ құрауыштың пластикаларынан тұратын композит алынуы мүмкін. Мұндай нанокомпозиттер мысалы хром, феррум, бинарлы металдар жүйесінде алынған. Мыс және хром қоспасының механикалық өңдеуін пайдалана отырып, мыс 30 хром 170 құрамының механикалық қорытпасы алынды. Дифференциалдық сканерлеу колориметриясы әдістерімен және синхротон сәулелену арқылы жүргізілетін қорытпаның зерттеуі бойынша қорытпа хромдағы мыстың қатты ерітіндісі емес, ол нанокомпозит болып табылады. Онда мыс бөлшектері метатұрақты көлемдікке орталықтандырылған фазада орналасқан. Мыс кобальт қоспасының механикалық өңдеуімен кобальттың нано өлшемді бөлшектерден тұратын нанокомпозитті алу мүмкін болады. Иондық өрістік микроскопия әдісімен нанокомпозиттің толық құрылымдық зерттеулері 15 нанометр өлшеміндегі жеке кобальт нанобөлшектермен қатар мыс матрицасына 1-3 нанометр өлшемімен қосылған металл кластерлері бар екендігін көрсетті. Ол біріншісі энергияның тойтару кезінде жиналған бір бөлігін релаксациялауға байланысты аморфты фазаның нанокристалдарға көшуі. Мысалы, феррум және алюминий негізіндегі аморфты қорытпалардан нанокомпозиттерді дайындау. Екіншісі,
элементтердің бірін нанобөлшектер түрінде оқшаулаумен бірге интерметаллит қосылысының ыдырауы. Мысалы, карбидтердің, силициттер мен станниттердің, нанобөлшектердің графит, кремний және қалайы бар әртүрлі металдардың өңдеу қоспалары арқылы алуға болады. Нанокомпозиттерді алудағы тағы бір нұсқасы механохимиялық қатты фазалық алмастыру және ауыстыру реакциялары. Мұндай реакциялардың мысалдары ретінде темір нитридінің металл алюминиймен немесе кремниймен өзара әрекеттесуін және темір карбидінің хроммен реакциясын келтіруге болады. Ол үш реакция біздің осы реакцияда келтірілген. Егер нанокомпозит емес нанобөлшектер түрінде оның құрауыштарын алу қажет болса, онда басқа да арнайы әдістер қолданылады. Мысал ретінде олардың бірін келтірейік. Никель мырыш ферритінің нанобөлшектері феррит пен кварц қоспасын ұзақ уақыт өңдеу арқылы алуға болады. Осылайша 8-ден 50 нанометрге дейін феррит бөлшектері алынды. Реакцияға түспеген кварцты және басқа құрауыштарды металдардан бөліп алу үшін қоспаны 1 сағат ішінде ерітінділермен өңдейді. Бұл өңдеу феррит бетінің зарядталуына әкеліп соғады, ал қалған бөлшектер зарядталмай қалады және бөлінуге пайдаланады. Феррит бөлшектері pH-ның бақыланатын өзгеру кезінде жойылуы мүмкін золды құрайды. Мырыш сульфидінің жағдайында бастапқы қоспасы стехиметриялық мөлшерге қатысты 16 есе натрий хлоридімен алдын ала араластырылады. 1 сағат ішінде механикалық өңдеуден кейін пайда болған кадмий бөлшектері натрий хлормен сумен жуу арқылы бөлінеді. Осы әдістің көмегімен 4-8 нанометр мөлшеріндегі кадмий бөлшектері алынды. Тотықтардың механикалық қалпына келтіру реакциялары белгілі. Жақында қалпына келтірілетін зат ретінде тотықты емес пироситті алсақ, онда механикалық қалпына келтіру өздігінен тартылатын жоғары температуралық синтез тәртібіне өте алады. Екінші жағдайда өнімді гидрогелитке интеркалирленген термиялық ыдырау кезінде күрделі қосылыстардың құрылымы сияқты қабатталған құрылымды жоюмен бірге бөлек фазаға бөлінеді. Бұл жағдайда қалыптасқан нанобөлшектер, мысалы перманганаттың интеркалирленген иондарының қаңықпаған органикалық қышқылдармен өзара әрекеттескен кезде қабатаралық кеңістігінде қалуы мүмкін. Екінші жағдайда өнімдер кешенді қосылыстарының гидрогелиттік құрылымына интеркалирленген термиялық ыдырау кезінде қабат құрылымының бұзылуымен жеке фазаға бөлінуі мүмкін. Ыдырау әдісіне келетін болсақ, қарапайым тотықтардың наноұнтақтары термиялық тұрақсыз тұздарды мен гидроксидтерді ыдырату сияқты қарапайым тәсілмен алуға болады. Бұл заттар ыдырағанда газ тәрізді өнімдер бөлінеді. Бұл қатты реакция өнімінің дисперсирленуіне әкеледі. Әдетте үрдістің температурасы неғұрлым төмен болса, онда түзілетін тотықтың бөлшектері кішірек болады. Сондықтан ең ұсақ дисперленген тотықтар гидрототықтардың ыдырауы арқылы алынады. Олардың ыдырау температурасы кейбір жағдайларда әдетте тұздардан төмен болады. Мысалы, әдебиеттерге сәйкес никель гидрототығын 220 градус Цельсий температурасында ыдырату арқылы ең аз никель тотығының бөлшектерін 5 нанометр алады. Нитраттар 350 градус Цельсий температура кезінде ыдыраса 40 нанометр түйір өлшемінде ұнтақ қалыптасады. Ал ацетатты 375 градус Цельсий температурада ыдыратқан кезде 23 нанометр бөлшектердің орташа өлшемімен никель тотығы ұнтағы құрылады. Осылайша пештен басқа ешқандай құрылғыларды талап етпейтін осы қарапайым әдіс бөлшектердің өлшемі 10 нанометр болатын қарапайым тотықтардың наноұнтақтарын алуға мүмкіндік береді. Келесі слайдта бізде әдебиеттер тізімі көрсетілген, яғни магистранттарға осы дәрісті толығымен меңгеру үшін және әрі қарай зерттеу үшін осы әдебиеттер тізімі ұсынылуда. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.